Assalamu алейкум, қадырман көрушілер, Мисир Кеч каналы қатысушылары. 12 декабрь 2022 жыл Жалал-Абад облысы Созақыр районы жерге талайлы. Сіздерге да бір өспірімді тартылап жатабыз. Бұл өспірімден сіздерге маалымат беріп айта тұрған болсақ, азыр жашы қандай болды екен бұның? Бышты 3 жашар, Бышты болды, дайым. Бұлан да ойламайым, бышты болды. Парада қандай болды екен бұл? Атасы Россия деді өшет, апасы Қырғыз екен да. Өзі түйі қайсыл жақта келген? Түйгін сұрадым, мен алдым. Диқан адамдар екен, мен алдым. Жануар сынды жақшы нәрсе екен. Бойы қанша чек қалады? Бойын тартпадым, 1.60-тан. Чамалап айтқанда? 1.60 еле деп қойыңыз. 1.60 қалады. Өте сон. Сындары дағы жақшы екен, жануарын көрініп тұрады. Қауақтары, арт чатаяқ, санеттері жоғын екен. Жануарды тарбия қылыш керек екен, жақшы тарбия қылса, жақшы аттардан болып шыққыдай. Жақыннан бір көріп қойылшы, Жақындан. денсаулықтары бар еле таза екен, көрініп білініп тұрады жануардың сыртынан еле. Көкіректерді көрсеңіздер болады. Өзі жоғыштығы қандай болды екен? Жоғыштығы айнан жаш бала келді. Жаш балаға да жақшы. Өте сон. Мен бір-екі бастырып, мүмкін болса чағып көрөйлі. Чурқандарынан көрөйлі, басқандарынан сындап көріңіздер. Жануарды башты көтеріп, өзі жақшы жүрі одады. Жаш нәрсе албетте, тарбия қыла тұрған. Жануар. Чурқандары жақшы, жеңілдіктері да жақшы кен. Өте сон. Тоқтағандары да жақшы кен. Демек, жақшы тарбия қылса, жақшы аттардан болчу да екен, Эми бұның басын ұғып көрелші, басын қанша деп тұрасыңдар? Басын 250 000 кем бар, жақшы ле. Соңғы 250 000 кем бар деп тұрасыңдар, Жақшы қардар келсе сөйлеушілер болады? Болады. Жақшы. Сөйлеушілер. Айтылыш басын ұқтыңыздар, урматтуу көрушілер. Егер сіздерге жаққан болса, өзіңіздер келіп, жақыннан минип көрсеңіздер да болады. Денсаулығы бары жақшы кен. Ушул бирле өспүрүм көрсөтөбүз, Сіздер да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, биздин экранда номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Кеч каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.